сәлеметсіңдер ме қымбатты оқушылар бүгінгі біздің сабағымыз хемосинтез деп аталады а, өткен сабақта біз айтқанбыз хемосинтез дегеніміз не хемосинтез дегеніміз ол фотосинтез сияқты өтеріз. ал фотосинтезден айырмашылығы бұнда хемосинтезге бактериялар қатысады және жарықтың алу көзі химиялық реакциялардың тотығу есебінен энергияны алады дегенбіз Естерінде бар ма? сонда хемосинтез дегеніміз балалар бұл процесті 1887-ші, сегіз орыстың атақты микробиологы сергей николаевич виноградский ашқан болатын енді біз бүгін осы хемосинтектермен танысамыз хемосинтектер дегеніміз ол бактериялар ол хемосинтезге қатысады сондықтан олардың атын хемосинтектер деп атайды енді хемосинтектер былайша айтқанда бактериялар бұлар биорганикалық заттардың ә, тотығуы есебінен көмір қышқыл газын сіңіруге негізделген қоректену типі болып табылады бұл бактериялар осы, осы осындай жолмен қоректенеді енді хемосинтездің ә, мәні қандай бірінші бұл өте маңызды процесс әсіресе бұлар азот айналымына қатысады табиғаттағы азот айналымына осы хемосинтез азот айналымында хемосинтездің Ө, маңызы өте зор одан басқа суды тазартуға қатысады мысалы үшін көкірт бактериялары топырақтылыын қуна, топырақтың құнарлығын арттырады азото фиксациялаушы бактериялар пайдалы қазбалардың кені болып табылады және азықтық мал азықтық нәруызды ә, нәруздың пайда болуына әсер етеді мысалы үшін сутектік бактериялар міне о, сондықтан олардың биологиялық мәні өте жоғары деп атаймыз Ө, жүретін орны қайда еді хемо жүретін орны мезосомалар бактериялардың мезосомалары және цитоплазмалық мембрананың ішкі өсінділерінде жүреді енді осы хемосинтектер екіге бөлінеді бірінші аныропты хемосинтектер және аэробты хемо синтектер анэробты хемосинтектер дегеніміз қандай бактериялар жатады оған оған сульфатты бактериялар денитрификациялаушы бактериялар анеэробты ә, хемосинтектерге жатады ал енді аэробты хемосинтектерге қандай бактериялар, бактериялар жатады бұларға күкірт бактериялары сутек бактериялары темір бактериялары және нитрификациялаушы бактериялар бұл аэробты хемо синтектерге жатады енді осы ә, кейбір осы хемосинтектердің кейбір түрлерімен танысайық бірінші түр ол әрине темір бактериялар бұларға жіпше тәрізді бактериялар немесе темірді тотықтыратын бактериялар жатады оларға лептотрикс сфероосфероциллюстер галонеллалар және металлогениумдар осы темір бактериялардың түрлері болып табылады бұлар тұщы суда теңіз су қоймаларында тіршілік ететін бактериялар Мұна жерде сендер реакцияны көріп отырсындар, хемосинтез реакциясын бұл жерде не пайда болды бұл жерде Ұм, темір осы ә, темір бактериялары арқылы темірдің кен шөгінділері түзіледі ә, ал өнеркәсіпте таза мыс алу үшін осы темір бактерияларын қолданып отырады ал енді қарайықшы ә, реакция нәтижесінде не түзілді көмір қышқыл газы түзілді көріп тұрсыңдар ғой иә ә, міне көмірқышқыл газы түзіліп тұр бұдан басқа а, марганец тотықтырушы бактерияларда кездеседі екінші бактерияларды біз көкірт бактериялары дейміз күкірт бактериялардың міне а, оның екінші аты тиобактериялар деп атайды ал енді мынау тио бактерияларды көрдіңдер ғой иә энергияны алуды көрдіңдер одан түзілген күкіртті көріп отырсыңдар Ө, сонда күкірт бактериялардың екінші аты тио бактериялар деп атайды ұмытпаңдар иә балалар мына үшінші реакцияға қараңдаршы теңдеуіне үшінші реакция теңдеуінде бұл азоттандырушы бактериялар азоттандырушы бактериялар ө, бұл энергияны қайдан алады аммиак және азотты қышқылдан алады азот тандырушы бактериялар табиғаттағы азот айналымда үлкен рол атқарады соны ұм, ұм, ұмытпаймыз жақсы ма ә, соның ә, осы азот азоттандырушы бактериялардан ә, бактериялар ә, тотығу нәтижесінде олдан не алып тұр энергияны алып тұр мына жерде е дегеніміз ол энергия деген мағынаны білдіреді табиғатта одан басқа атмосферадағы көмір қышқыл газынан атмосферадағы міне көмір қышқыл газынан метан түзіледі міне метан түзіліп тұр бұл метан түзіледі және ол қай жерде кездеседі бұл оттегсіз жерде өмір сүре алатын бактериялар бұлар батпақта кездеседі оттегі жоқ немесе күйіс қайратын жануарлардың қарнында кездесетін бактериялар сонымен балалар хемосинтектер дегеніміз не ол әрине бактериялар біз қандай бактериялармен таныстық міне темір бактериялармен таныстық күкірт бактериясымен таныстық азоттандырушы бактериямен таныстық метан түзілумен ә, түзілетін мына формуланы көру арқылы метан түзуші бактериялармен таныстық ал енді балалар бұлардың маңызы өте зор әсіресе азоттандырушы бактерия топырақты азотпен ба байытады Естерінде бар ма өсімдіктерде түйнек бактериялары бар еді ғой ауадағы бос азотты жинап топырақты азотпен байытатын ал күкірт бактериялары ағын суларды тазарту үшін қолданады кейбіреулері кен орны үшін пайдаланады міне сондықтан хемосинтиктердің табиғаттағы маңызы өте зор деп бүгінгі сабағымды аяқтаймын келесі сабаққа дейін сау болыңдар келесі кездескенше